Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, арнамызға қош келдіңіз. Зейнетақы жинағын алу қиындайды. Видео төмендегі бір ғана лайк және подписаться етемелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. Қазақстанда зейнетақы жинайтын мерзімінен бұрын пайдалану тәртібі қандай қаралуы мүмкін? Еңбекші халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әзірлеген жаңа қаулы жобасына сәйкес енді бірыңғай жинақтау зейнетақы қорындағы қаражатты алу үшін қолданылатын жеткіліктік шегі жаңа әрсептік әдіспенен есептемек. Бұл өзгеріс азаматтардың бүгінгі мүмкіндігін шектеп, болашақтағы табысын сақтауға бағытталған. Қоғамда қызу пікірталас туғызды деп хабарлайды өзгеріс.info агенттігі. Қаулы жобасы ашық нормативті құқықтар актілері порталында жарияланған. Қоғамдық талқылау 21 сәуірге дейін жалғасады. Алайда әдеттегідей порталда толық құжаттардың өзі жүктелмегенменен де сынға себеп болып отыр. Министрлік түсіндіруінше, өзгерістердің негізгі мақсаты азаматтардың қартайған кездегі қаржылық тұрақтылығын қамтамасыз ету, яғни мемлекет адамдардың зейнетақы жинағын ерте пайдаланып қойып, кейін табыссыз қалуын көздейді. Бұл тұрғыдан жаңа тәсіл енгізіліп отыр. Бұған дейін жеткілікті шегі белгілі бір көрсеткіште негізделген есептелсе, онда ол кейінгі қалдырылып, өмірлік зейнетақы аутизміне құқығына байланыстырылмақ. Зейнетақы аннуитеті дегеніміз азаматтардың бүгінгі белгілі бір жинағының шектігі болған жағдайда зейнетақы жасына жетпей-ақ ай сайын төлем алып отыру мүмкіндігін беретін қаржы құралы. Қазіргі тапта ерлер 55 жастан, әйел адамдар 53 жастан бастап осындай аннуитеттен арқылы төлем ала алады. Бүгін мұндай аннуитеттерді сақтап алу және зейнет шоттарының жуыққа шамамен 10-14 миллион теңге көлемінде қаражат болуы қажет. Бұл сома адамның жасына және жынысына қарай өзгереді. Егер жаңа әдістемеге қабылданса, азаматтар тек осы сомадан асқан бөлігі ғана пайдалана алады. Яғни зейнетақы жинағы 10-14 миллион теңгеден төмен болса, ол тұрғын үй жағдайында жақсартуға немесе дом жұмсау мүмкіндігі шектеледі. Бұл өзгерістер іс жүзінде зейнетақы жинағының мерзімінен бұрын пайдалануға кері әсерін тигізіп отырады. Жобаға қатысты сын пікірлер сарапшылардың тарапынан ғана емес, қарапайым азаматтарға да айтылып отыр. Солардың бірі Азат Галиуллин. Оның айтуынша, зейнетақы жинағын пайдалану мәселелері халықтың бүгінгі қажеттіліктеріне ескерілуі тиіс. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.